Бұның ең негізгі себебі деп мына нәрсені айта аламыз. Біріншіден, адам елдің барлығы айтып жүрген нәрсені емес, бір ерекше пікір айтқан адамдарға құмар болады. Сонда ол жаңа біреулер келіп ерекше пікір, бір радикалдық, бір басқаша көзқарас айтса, соған қызығуы да мүмкін. Жақсы ғой деген секілді, дұрыс қой дегендей. Еліктеу ықтималдығы бар. Сол нәрселер ол адамға себеп болады екен, басқаша пікір айтып жатқандығы үшін. Енді біз бұл нәрселерде дұрысын көрсету үшін, дұрыс жол қалай екендігін анықтап беру үшін ұстанған исламның көрсетіп отырған бағыттарында дұрысы қайсы және көздеген мақсаты қайсы, осы нәрсені көрсетіп берсек, онда жаңағы жастарымыз алған бетіндегі дұрыс емес екенін көз жетіп туралыққа келе бастайды. Мысал, қарапайым мысал берейік. Шариғатымызда тәубе ету деген кезде 3 түрлі шарт қойған. Мысалға, бір адам тәубе ету деген өткенге өкіну керек, қазіргі уақытта күнә жасамау керек, келешекте күнә жасамаймын деп бел байлау керек деп айтқан. Осы тәубе болады дейді. Енді осы үшеудің қайсысы маңызды? Өткен шақтағы ма, қазіргі ма, жоқ келешектегі ма десек, көпшілік келешектегі деп айтады. Келешектің дұрыс болуы дейді. Деп осыған қарай. Ал хадис шәрифте өткенге өкіну тәубе деп айтқан. Сонда көреміз, тәубе тақырыбының өзінде негізгі нәрсе не екен? Өткенге өкіну болған секілді, кез келген құлшылық ғибадатта, ұстанған бағытта негіз қойылған мақсат не? Неге үгіттеп жатыр ислам? Сол нәрсенің дұрысын көрсетіп берсек, сонда ғана адам дұрыс жолын қайтадан ұстанатындығы. Біз бұл үшін жаңағыдай кездесулер жүргізген уақытта адам көңілінде не бар, ойы қандай, соны жіті түсінуге тырысу керек. Кісі ой ішінде көңіліндегі ойын айтып берсе, сонда соған нақты жауап алған уақытысында адам пікірінен қайтады.